Бүгін Астана қаласындағы бас мешітке, яғни орталық мешітке келдік. Қарап отырсақ кілемдеріне дейін ғажап кәдімгі қазақтың ою-өрнегімен салынған. Анау жерде Алла тағаланың 99 есімі жазылған. Бағандардың өзін, тіреуіштерінің өзін қарасаңыздар, оның өзі жиектерінің барлығы кәдімгі қазақтың көнеден ежелден келе жатқан оюлармен, өрнектермен өрнектелген, барлығы қазақи нақышта өте сапалы жасалған. Көрсең көздің жауын алады. Міне төбесіне дейін оюлары кәдімгі қазақи оюлар. Арасында осы мешітке келіп жүретінбіз, дәл бұлай көз салып байқамаппын. Бүгін адам аз екен, сосын анықтап қарап отырсам, әр детальдарының барлығы кәдімгі қазақи оюлармен өрнектеліп салынған екен. Осы мешітті салған, осы мешітке осындай ою өрнектерді жасаған шеберлерге Алла разы болсын.